Қазақстан Қытайға кіріп шыққандар, азаматтығын ауыстырғандар туралы ақпаратты Қытай билігіне беріп отырмақ. Пекинде солай істейді. 5 қазанда Қазақстан парламенті екі ел азаматтары туралы ақпарат алмасу жөніндегі осы келісімді ратификациялады. Нақтырақ айтсақ, құжатқа сай екі ел бір-бірінің азаматтарына берілген визалар, визасыз келген жайттар, азаматтардың елге келудегі мақсаты, азаматтық алғандар бойынша ақпарат алмасады. Ол ақпаратта адамның аты-жөні, ұлты, туған жері мен туған күні фотосы болады. Сыртқы істер министрлігі бұл құжат қос азаматтық жасатып, екі елде де түрлі жәрдемақы алып жүрген алаяқтарды анықтауға мүмкіндік береді дейді. Бірақ құқық қорғаушылар басқа мәселенің бетін ашып, дабыл қағып жатыр. Нағыз атажұрт ұйымы жасалған келісім Шыңжаңдағы лагерлерден Қазақстанға қашатындардың ахуалын ауырлатады және оларға Қазақстан азаматтығын алуды қиындатады дейді. Бұл болжамға қатысты Қазақстан билігі әзірше реакция білдірген жоқ, бірақ Сенат отырысында депутаттар келісімнің 4-ші бабын, яғни ұлттық қауіпсіздік, қоғамдық тәртіп не халық денсаулығын қорғау мақсатында келісімді тоқтатуға болады деген түсін атап өтеді. Ал ішкі істер министрлігінің орынбасары Игорь Лепеха бұл құжат Қытаймен арадағы визасыз режимді реттеу үшін қажет деді. Екі ел арасындағы 30 күндік визасыз режимге мамырда қол қойылған еді. Лепеханың сөзінше, Қытай тарап сол кездегі көші-қон ағымын реттеу үшін ақпарат алмасу жөнінде талап қойған. Қазір құжат президентке қол қоюға жіберілді. Бұл келісімдер бойынша жұмыс мамырда президент Тоқаев Қытайға барған кезінде басталған. Ақорда мұндай шаралар Қытаймен ынтымақтастықты арттыруға көмектеседі дейді. Қоғамда визасыз режимге де ақпарат алмасуға да қарсы шыққандар болған. Олардың кейбірі қамалды. Ал президент Тоқаев Қытаймен қарым-қатынастағы қауіп жөнінде күдік күмән болмауы керек деп мәлімдеді.